Сәлеметсіздер ме, құрметті менің көрермендерім. Менің атым Алма және менің каналыма қош келдіңіздер. Бұл каналды мен қазақша тілде түсіремін. Бұл каналым менің влоговый канал болады. Мен қазір біздің ауылдың ең осылай ерте тұратын магазинінің алдында тұрмын. Ерте тұрады дегенде 8-де ашылу керек еді, бірақ кассирлер кішкене кешігіп жатыр. Бұған да рахмет енді. Үйде бүкіл продуктылар деп айтпайын енді. Балалар жейтін продуктылардың бәрі бітіп қапты да. Сол осы жаққа келдім алуға. Ең кішкентай қызым ұйықтап жатыр. Одан үлкендеу баламнан сұранып, сен тыныш отыра тұр, мен барып келейін деп мені жіберді. Содан осы жақта тұрмын. Бір өзім жалғыз тұрмын күтіп. Бірақ бар ғой. Осылай жалғыз өзіммен өзім жүрмегелі өте көп болыпты. Бір жағынан бар ғой, қазір бір кайф алып тұрмын. Әрине дала суық, бірақ көңілің толық күшті болып тұрса, настроениең жақсы болып тұрса, погодаға да қарамайды екенсің. Әрине жаңбырдың астында тұрған енді қандай болса да настроение құртатын шығар, бірақ қазір маған бәрі ұнап тұр. Осылай өзіммен өзім жүргенді кейде ұнатамын да. Бірақ қазір деген бір не болып кетті менде андай. Бір нәрсеге асығып жүремін. Даже түстерімнің өзі бір асығыс түстер, бір нәрсеге осылай успевать ете алмай жүреді ғой, бір осылай асығып үсігіп сөйтіп сондай түстер де көрінеді ғой маған. Бір нәрсе мысалы бір жұмысты асықпай бір бабымен жасайды ғой біреулер. Мысалы тамақты да осылай бір с любовью деген сияқты бар ғой. Соның өзін пока жасай алмай жүрмін да. Бәрін асығып істеймін. Маған ұнамайды сол. Енді сол балалардың кішкентай болғандығынан шығар деп ойлаймын. Кішкене өскен соң ондай кішкене осы темпті азайтатын шығар. Бірақ асығып үсігіп, асығыстан көп осылай жұмысты істеп тастаймын. Ойбай, мен сондай продуктивныймын деп айта алмаймын. Асыққан сайын одан әрі продуктивность кете береді екен. Сол андай жұмысың мәнді болмайды да, бір осылай сапалы болмайды да кейде. Бірақ асықпасаң да болмайды. Бір нәрсе асықтырып тұрады. Бір нәрсе істей қойдым, мысалы бүгін қызымның шашын тарап жатқан ғой, бүгін бір елкасы болатын еді. Содан деген асықпай әдемілеп жасап берейінші деп осылай ниеттеніп жасап жатқан кезімде қасыма кішкентай қызым келеді, тағын жылай бастайды да, маған мәме бер деп. Сосын жоқ қазір деп қоймайсың да, енді анаған ол одан әрі жылайды. Соны естимін енді тез, как всегда. Шашын бір нәрсе қылып әйтеуір жасап бердім қызымның. Тез кішкентай қызыма барып, соны емізіп, оны ұйықтатқанша ортаңғы балам тұрып кетті. Короче, ешқайда кейде не успеваю. Хотя асығып жүремін. Білмеймін енді не істеу керек екен. Өзімнің бір проблемам ба, андай психологпен жұмыс істейді ғой кейде осындай проблемаларды. Сондай бір проблема болып тұр менде. Жарайды енді осылай күндіз ғой енді асығып жүресің барлық жерде. Бірақ түстерімнің өзі сондай асығыс болатын. Қызықты просто. Түсімде де асығып жүретінім бір түрлі қызықты. Ай, блин. Мына магазин қашан ашылады? Балам қарны ашып қалатын сияқты. Бір беспокойный болып кеттім ғой өзім. Барлығы бір идеальный болып тұру керек сияқты да. Ана кішкентай қызым жыласа, қазір күйеуімді оятады, ол сосын ұрсады деген сияқты ойлар кетеді. Ай, қашан ашыласың? Уже сағат 8-ден 20 кеткен сияқты. Әлі тұрмын. Бірақ өзіме осылай тұрғаным ұнап тұр, бар ғой, өйткені өзіммен өзім тұрмын да. Барлығы сондай тыныш, миыңда тыныштық. Кейде енді андай ойлар кеп қалады, үйде не болады екен деп. Бірақ сонда да мүмкін Алла тағала маған осылай кішкене тұра тұр, өзіммен өзім деп тұрған шығар, кім біледі. Оны бір Алланың өзі біледі. Ай, қыздареки, ұлдареки. Мына біздің ауыл. Мен Алматының қасында неде тұрам? Ауылда тұрам осы. Алматыға дейін 25-30 минуттық жер. Қай жағынан кірсең де 25-30 минуттық жер. Пробкасыз сондай. А пробкамен
1 сағатқа кетіп қалады. Қараңыздар, кім келе жатыр? Келе жатыр ма? Аша ма? Ой, молодец. Міне, болды, мен кеттім магазинге. Сосын айтып берем басқасын, я? Ал, қыздареки. Алатынымды алдым. Қараңыздар, не алдым? 8000 теңге кетті осының барлығына. 30 штук яйца, алсаттыкі. Мынандай бір май алдым, топленое масло. Балам жекейді, намен май. Үйдегі май, таусылып қапты алдым майы. Прикиньте, мынандай находка. Қараңыздаршы, қыздар. Самса 12 штук ішінде. Өздері топ-томпақ, кәдімгідей увесистый. 1300 теңгеге тауып алдым. Тауықтың етімен екен. Сосын мынандай тауықтың етімен балаларға перекусқа мынандай рулет ала салдым. Көрейікші. Және де біздің любимый айранымыз. Ура! Урашки дейміз ба? Енді машинаны... Ой, бұл кілті қайда? Отыр екен. Машинаны жылтып, үйге кеттім. Балаларым қарнашып отырған шығар. Ладно, кеттік жүр. Оу. Не? Ну, міне, достарым, үйге келіп, барлығына шай беріп, тамақ бердік. Енді, қазір мен видео монтаждаймын. Мынау менің рабочий столым. Кеше алдың күндері осындай колесике жасап берді күйеуім. Күшті ғой, кайф. Анда-мында жүргізуге болады. Қонақ келсе, мысалы, басқа тамға апарып қоям. Ал былай осы жақта тұрады, өйткені мына жерде сразу шнурмен компьютерға қосып қоямын да. Қазір балам тоқтатшы, қазір мысалы айтам бәрін. Компьютерға қосып қоямын да, сосын интернет тез жұмыс істейді да, и видеоларын тез ютубқа загружаться етеді. Сол біздің достар күніміз. Осы біздің каналымызға жазылып қойыңыздар, бұл жаңадан ашылған канал. Білмеймін, дұрыс істедім ба, дұрыс істемедім бе, мүмкін үлкен каналды қазақша қылу керек пе еді, орысша каналды басқа жаққа қойып, бірақ енді көреміз енді. Сол достарым, бізге жазылып қойыңыздар. Пока деші, Мұхтар, пока де. Пока-пока. Әне.